сіздер ме достар? Мен Ерден Асем, Ермек қызы. Мен атым Ағжан Аяла. Біздің Айла екеуміздің бүгінгі зерттейтін жұмысымыз сиқырлы дән деп аталады. Біздер зерттеу жұмысымызды бірнеше күндік болатын зерттеу жұмысымыз. Кішкентай ғана дәннен біздер асқабақ өсірген болатынбыз. Апай, мен дәм алайсың. Ала ғой, Аяла. Оны не істеп жатырсың сен? Ола қоялаттым. Оны орап қойып, қайда саламыз? Кәсеге салам. Оның ішінде не бар екен? Су бар, иә. Оны бірнеше күн біз ыдысқа салып қоямыз, иә? Аяла, біздің бірнеше күннен кейінгі ыдыстағы дәкеде оралып тұрған дәніміз қандай болды екен? Көргің келеді ме? Иә. Ендеше ала ғой дәкені. Алып. Жапақ шыққан. Не шыққан? Жапақ шыққан. Бұл сулы дәкеде оралып тұрғасын кішкентай дәніміз ісініп, одан жапырақ пайда болған екен, иә? Жапырақтың түсі қандай? Тамыры пайда болған екен. Неше жапырақ бар екен? Екі жапырақ пайда болған екен, иә? Мен топаққа салам да. Дәнді топыраққа салып жатыр Аяла. Оны немен жауып жатсың үстінен? Топақпен жауып. Оны топырақпен жауып қоямыз үстінен, иә? Бұл біздің дәннің жапырағы әрі қарай топырақтың бетіне өсуі қажет, иә? Енді Шу оямыз. Аяла, сен топыраққа ненің дәнін отырғызып едің? Ашпаға. Көрдің бе, міне дәннен жаңағындай бізге осындай нәтиже шығып тұр. Жапырақ шыққан екен, көрдің бе? Мында неше жапырақ тұр? Санайықшы ал. 1, 2, 3, 4. Жапырақ көбейген екен, иә? Біздер өткенде салғанда 2 жапырақ болды ғой. Енді жапырақтың түсі өзгеріп, жаңағы үлкен болып өсіп шыққан екен. Бұны сен не құю арқылы өсірдің? Су құйып өсірдім. Су құйып өсірдің. Кәне су құя қойшы тағы да. Оны қайда қойдың? Терезені қойдым. Терезенің алдына қойдың, яғни терезенің алдына күннің көзіне қою арқылы біздің жаңағы дәнімізден осындай жапырақтар шыққан екен, иә? Мен асқабақты өсірдім. Ой, керемет сенің асқабағың. Аялада кішкентай дәннен өсімдіктің шығатынына көзі жетіп, асқабақтың адам денсаулығына пайдалы екенін білді. Балада өз-өзіне сенімділік пайда болып, табиғатқа қызығушылығы, сүйіспеншілігі арта түскен болатын. Сау болыңыздар.